Ғабит Мүсірепов, Ұлпан, 2 бөлім, 12 тарау. Есенейдің шешесі атақты Сырым Батырдың қарындасынан туған Ақжелең деген кісі еді. Сырым Батырдың қайтыс болғанына жыл толып, ас бергенде 5 жасар бала Есеней шешесіне ере келіпті. Жер су жаңа, жат елге бірер күн көзі үйренген соң, жас бала Сырым Батырдың үлкен ордасынан шықпай қойды. Екі көзін Батырдан қалған қару-жарақтан айыра алар емес. Қандай қоңыраулы, шашақты найзалар, қандай 48 таспадан өрген 8 қырлы, ырғай сапты қамшы, қандай қылыштар, сапылар, кездіктер, қанжарлар. Батырлардың еріне 2 адам сыйсып отыратындай екен. Қандай ат көтеріп жүрді екен. Апа, мына қара, деді бала бір кезде. Үзеңгі бауы менің құлашыммен бір құлаш. Ие құлыным, нағашы атаң аса денелі кісі болатын, деді шешесі. Жас баланы әсіресе қызықтырған Батырдың кісе белбеуі еді. Оқшантайы бар, сапы қабы бар, шақша сауыты бар. Осы күнгі жұрт аттан ұмытып қалған, толып жатқан алқыншақ-салқыншағы бар екен. Қабат-қабат қайыстан жасаған жалпақ кісеге алақандай 12 сом күміс жапқан. Бәрі де алтын күмбезді. Сырымның асы тараған соң, алыстан келген жиеншар балаға нағашы жұрты Батырдан қалған қадірлі де қасиетті мұраның бірі кісені берді. Ұлы нағашыңдай батыр бол, би бол десіп бата берді. Есеней кісені беліне 2 орап еді, әлде жарым-жарты орауға жететіндей екен. Ауырақ, зілдей. Мынаның өзін көтеріп жүруге бір ат керек болар, деді Есеней бата берген үлкен адамдарға қарап. О, тусаң ту, болсаң боларсың, алыссаң жығарсың, қусаң жетерсің. Нағашыңның теңбіл көктеріне де көзің түсе қалған екен, бір үйірін айдай кет, деді бір бурыл сақал адам, Сырымның үлкен баласы. Берсең аламын, деді бала. Балам-ау, аттанарда атаң не деп еді? Көрінгенге қызға берме, берген мырза емес, алған мырза деген есіңде ме? Деді шешесі Ақжелең. Есімде, деді бала. Ұлы нағашымдай батыр бола алсам, мырзалық өзде ере келер. Бола алмасам, мырзалықтың керегіне, деді шешесіне. Белгілі нақылдың берген санап береді, алған еселеп қайтарады дейтін жалғасы да бар еді. Ақжелең оны айтпай тоқтады. Сол жолы бала Есенейге нағашылары 2 теңбілгөк құнан, 3 теңбілгөк құнажын байтал берді. Содан өскен теңбілгөктің тұқымы 5-6 айғырдың үйірі болып, Есеней жылқысынан арылған емес. Бұл әлде қайдан, мүмкін Хорезм, Хиуа арқылы келіп байырғыласқан Арабтың Хабдан деп аталатын ең асыл, ең қадірлі жылқысының тұқымы еді. Жүйрікте жүректі, қыз мінезді ерке, қорқа білмейтін өжет, сенімді дос бола алатын ат шығатын тұқым. Сырымның кісесі Есеней үйінің бір қара сандығында 70 жылдай жатты. Есеней ауыр сүйекті, балуан денелі адам, бар өмірі ат үстінде таза ауада өтіп келе жатқандықтан, үсті басы қол батпайтын білеудей бұлшық ет, қарны шыққан емес. Белбеуіне шақ келе алмай қойдым, мен қайдан Сырымдай болайын дейтін еді. Қазір Есеней төсек тартып жатқалы 5 жыл. 2 қол, 2 аяғы селкілдейді де жатады. 2 ер баласы ерте өлген, Ұлпаннан қыз туды. Сырым түгіл, Есеней боларлық ер баладан біржола үміт үзген кезі. Жалғыз жұбанышы, тізесінен бастырып қойған ауыр буманың үстіне жалғыз нәсілі бішкен шығып отырып біраз ойнап кетеді. Аяқ құрғыр селкілдеп ойнап отырған баланы әлсін-әлсін сырғытып құлатып жібереді. Бішкен құлап түседі де қарқылдап күледі. Бір сәтке бішкен әкесімен ойнап отырғандай сезінеді. Әкем ойнап сырғытып жіберді деп ойлап қалады. Әке, құлатпашы енді дегенде Есенейдің көзінен жас ыршып кетеді. Жас бала әкесімен қайта ойнайды, қайта құлайды, қайта күледі сорлы бала. Көз қанша үмітсіз болса да, Есеней Ұлпанның көңіліне үмітсіздік ұяламаса екен дейтін еді. Бір өзі түгіл, осы елді түгел аузына қаратып алған ақылды Ұлпанның жүрегіне бара-бара шұбаға айналар сызат түсіргісі келмейді. Бүгін сол бір ішкі қаупін жеңгендей болып, Ұлпанды қасына шақыртып алды. Ақылды Ұлпан не істесе де үмітсіздікке ұшырай қоймас деп байлам жасады. Ағынарым-ау, қалай ойлайсың, сандық түбінде жата берген Сырым Батырдың кісесін немере шөберелеріне қайтарып берсек, бүкіл байбақты бір қуанып қалмас па екен, деді Есеней. Байбақтың не, бүкіл кіші жүз болып шалқар,
той жасайды, деді ұлпан. Есенейдің ойына түсіне қалып, ойланбай тез жауап қайтарды. Үй ішілік үлкенді-кішілі қуаныштар да, қайғы-қасіреттер де, естияр ерлі-зайып адамдардың ойларында да, жүректерінде де жігін ашпай бірге тоғысып жүреді. Бұл бұзыла білмес үй ішінің ең сенімді белгісі. Адамның қуаныш, қайғы дейтіні ішер ас, киер киім, минерат, бала-шағасынан бастап, ел-жұрт, отан, уақыт, өмір, заман сияқты құшағына симастар да сыйысып тұратын кең шиыр. Тіршіліктің шеңбері де осында, үйлесер үйлеспестің шексіздігі де осында. 5 жылдан бері сарылып жатқан Есенейдің көңіл күйі тым құлап кетпеуін Ұлпан көз айырмай бақылап жүреді. Ер баладан үміті болса, Есеней сырымның кісесін еліне қайтарайық демесе дау. Енді екеуінен ер бала болмайтыны Ұлпанның өзіне де қасіреттің қасіреті. Бірақ ол қасірет күйттеген адам емес. Балалар шулап сабақ оқиды, у-шу болып көлге шомылады, біреу қыз ұзатады, біреу келін түсіреді, ел жайлауға көшеді, жайлаудан қайтады, егін егеді, шөп шабады. Ұлпан қайғы қасіретін осындайлармен жуып шайып жүреді. Ұлпан арқылы Есеней де осыған үйреніп келеді. Елде болып жататын ойын-той, шылдақана, алтыбақанда естіген әндерін қорек қылып жатады. Сырымның кісесі қайтып келгеніне елі қуансын деді. Қуанған елді көріп, Ұлпан қуансын, жабырқау көңіл жадырасын деді. Сонымен бірге өз мұңында ел қуанышының ыстық лебіне бір тосып алғысы келді. Ұлпан орала кеткен қуанышты суытқысы келмей, Құдай-ау, жол қайсымызға түсіп тұр екен, деді қалжыңдай сөйлеп. Не сен, не мен апармай басқа біреуден беріп жіберсек, онымызға бүкіл кіші жүз өкпелер еді, Ақынарам. Әзірлен, осы жайлаудан аттанарсың, деді Есеней. Бір жетінің ішінде әрең әзірленіп болып, Ұлпан Есенейге келді. Қандай сыйлық апаратынын, кімдермен баратынын айта бастады. 3 үлкен үйлерге, 4-5 отау үйлерге, 4-5 ақсақал адамдарға, қартаң әйелдерге деп алған сыйлығым бар. 3 балуанға, 5 атқа бәйге алып барамын. Неше кісі жолдасың болады? 11-12 адам болады ау деймін. Жері суы жат ұзақ жол көрінеді ғой, деді Ұлпан. Торғайдан әрі асқанша өз атағың өзіңе қорған бола алса, торғайдан асқан соң Сырым батырдың жиеншар келінімін десең сол жетіп жатыр. Кімдер баратын болды? Жасы үлкендерден Мүсіреп ағам, Тоғанас, Шондығұл, өзгелері қарулы жас жігіттер. Әйелден жалғыз Шынарды ғана алдым. Қос жасатып алдым ғой. 3 Абылайша жасатып алдым. Ереулі көліктерің қандай? 10 шақты ат, 3 атан. Енді көп кешікпей жүріп кет, жолың болсын. Есеней дұрыс айтқан екен. Көршілес отырған Торғай уезінде Есенейдің аты да, Ұлпанның өзінің аты да әйгілі болып шықты. Бұл уезді жайлайтын елдер жолаушыларды кім екен деп тосырқаған жоқ, қошаметпен қарсы алып, құрметпен аттандырып отырды. Бұл елдердің риясыз көрсеткен қошамет құрметтері жақыныңды жаттай сыйла, жат көңілінен түңілсін дейтін шеңберге ғана сыйғандай еді. Торғай шегінен өтіп, Ырғыз бойына жеткен соң, оның арғы жағы біріне-бірі жалғасқан ойын-сауыққа толы аса көңілді күндер болып кетті. Сырым батырдың құлаш жарым күміс кісесін немере шөберелеріне тапсыруға алып келе жатқан жиеншар келіні Ұлпан деген сөз бір құлаққа шалынды болды, одан әрі қарай өзінен өзі өсіп жүре берді. Сырымның қасиетті кісесі өз әулетіне оралып келе жатқанына бүкіл кіші жүз түгел қуанып, Ұлпанның алдын ала Байбақты еліне қарай шапқыншылар жіберіле бастады. Көшпелі елдің бытыраңқы отырмайтын кезі жоқ, сондықтан Сырым әулетінің дәл осы кезде, дәл қай жерде отыратынын білмегендіктен, тұс-тұсқа тұспалдап жіберілген шапқын да күн санап көбейе берді. Шапқыншы көбейген сайын атақты ұзын құлағымыз да ұзара берді. Әуелгі хабарларда Ұлпан Сырымның жиеншар келіні, ертеңіне жиен келіні, келер күні нағашы келіні болып кетті. Енді бір жеті жолда өтер болса, Ұлпан Сырымның әжесіне айналатын еді. Әлде қайтер еді, Құдай сақтап, Сырым әулетінің қонақтарды қарсы алуға жіберген шапқыншылары кездесті де, кімнің кім екені өз орнын тапты. Сырым әулеті бір ауыл емес, алыс жақын жамағайындармен араласып, бірнеше ауыл болып көшіп келеді екен. Ұлпан келе жатқан хабар жеткеннен кейін, жас үлкендері жиналысып, қонақтарды кіші Шалқар деген көлде күтетін болыпты. Сол көлдің барқынына бие байлатып, үй тігіліп, той әзірлігі де басталып кетіпті. 2 күндік жерден кездескен шапқыншылар
ұлпанға осыны айтты. Әр белден аса бере қона түстене жүріп, жолаушылар 2 күндік жерге 4 күнде әрең жетті. Сыйлықтан, қонақастан қалжырап келіп жетті. Көлемі құнандай елік қана, түбіне түйме түсіп кетсе көрініп жататын құм қайран көл көк құрақпен көмкеріп қойғандай сұлу-ақ екен. Қобажай мен ши, балдыр басып кетпеген, жағасын мал тұяғы езгілемеген айнадай мөлдір көл құс баласының сауық сайран тұрағы еді. Басқа ауылдардан оңашарақ тігілген 10 шақты ақ үйдің айналасы қалың жұрт, елдің қадірменді еркек әйелі, батыр балуаны, әнші күйшілері осында жиналған сияқты. Кәрі жасы, бәрі де ақ көңіл, кең бейіл адал жандар болуға лайық, ірі денелі көрінеді. Дала перзентінің заман илеуіне бағынып болмаған парықсыздығы да, анайылығы да бар болу керек. Ұлпан ең алдымен осы бір өзгешелікті көрді. Ауылға жақындай келе, Ұлпан пәуескеден түсіп, күмістей ер тұрманды теңбіл көк бестіні жетелеп алып, қалың топтың ортасын мегзеп, жаяулап кетті. Қасында жалғыз Шынар, еркек жолдастары кейінірек келеді. 3 жеті бойында ерттеулі болса да, ереулі келген көк бесті әбден жарап ерігіп қалған еді. Ұлпанның алды-артын орап, ойнап келеді. Ердің үстіне көлденең салынған сырымның күміс кісесі де аттың қалай ойнақтауына қарай күнге шағылысып құлпыра жарқырайды. Әйел сұлулығы мен ат сұлулығында қазақ халқы үшін толып жатқан ұқсастық бар. Дене сұлулығы, мінез сұлулығы, сезімталдық, еркелік, әйтеуір қазақ әдемі атты әйелге әдемі әйелді атқа теңей береді. Ұлпан жақындаған сайын қалың топтың жігі ашылып, орта тұста отырған үлкендер толып көрінді. Күміс кісе көздеріне ілінген соң олар да тұра келді. Мына кісіге, деді жиынды басқарып жүрген орта жастағы адам, Ұлпанға басын ие сөйлеп. Ұлпан сол көрсеткен қарт адамның қарсы алдына келіп, бір тізерлеп сәлем етті де, аттың үстіндегі кісені алып, сол қарт адамға ұсынды. Мынау ұлы нағашымыздың асында 5 жасар Есенейге берілген кісесі екен. Мен де қартайып келем, енді мұны батырдың жас ұрпақтары буынсын деп беріп жіберді, деді. Қарт адам кісені алып мойнына салып көріп еді, екі басындағы қаптырмасы аз-ақ тізесіне тимей тұрды. Мына көк бестінің тұқымы кезінде ұлы нағашымыздың жылқысынан ауысқан екен бізге. Бұл да ата қоныс жер суы тартып келіп тұр. Қасиетті кісені басқа малмен әкелуді лайықсыз көрдік ата. Көк бестінің шылбырын енді ғана қарттың қолына берді. Азсынбай алыңыз. О, 1000 жаса шырағым, 1000 жаса. Балықтың үлкені қиянда деген сөз бар еді. Еркектің еркегі сибанда екен ғой. Есенейі бар елге басшы болып отырған тегін жан болмассың. Батыр бір ұлттық, байлық бір жұттық дейміз. Құдайдың бағынан айырмасын. Атыңды ұмытып қалдым айналайын. Мен ұмытсам да, осы ел сенің атыңды ұмыта алмасын. Атым Ұлпан, нағаш ата. Иә, Ұлпан, енді есім түсті есіме. Мен ұмытсам ұмытамын, ел ұмытпас айналайын. Осылай дәстүр бойынша жасалған қысқа ғана тоба қабылдан кейін қонақтарды түсіретін үйлерін бөліп алып кетті. Қазақ жерінің солтүстігінен келген қонақтарына бұл ел өзінің ұтымды қырларынан көрінді. Жұмысшыл да ұйымшыл, батыл да батыр ел екен. Кіші жүздің қай түкпірінде болса да, әйтеуір бір игілікті істің иісі білінсе, жабылып кететін әдет дәстүрге айналған. Бұл ел 100 жылдан астам хандарымен, сұлтандарымен, отаршыл патшалықпен үздіксіз алысып келе жатқан ел екен. Хан сұлтандарының сайлауына ортақ болмаса да, құлауына ылғи ортақ болып келген, ара-тұра өліміне де ортақ. Арам, жынды, бейбастақ, парақор, зұлым хандар мен сұлтандар бұл елде ұзақ жасай алмаған. Хандықты сыпырып тастап, халық кеңесін құрып, өзін-өзі билеген кезі де бар. Қалайда бұл елде аттың тері кеппеген, найзаның ұшы әлі мұқалмаған. Сол халық кеңесінің төрағасы Сырым батыр. Исатай, Махамбет, бекет қозғалыстарына қатынасқан көп адамдар әлі тірі екен. Бұл қозғалыстардың түп ізі сол Сырым батырдан басталады. Бұлардың бәрі де ел аузында халықтың арманы, азаттығы үшін құрбан болған, құрбан болмаса, бар өмірін осы алысқа арнаған ер адамдар. Сырым қозғалысының ыстық жалыны басылған да қызыл шоғы әлі сөнбеген еді. Еркектері май баспаған, буаз әйелдей емес қарын емес, ашық келеді екен. Бір ғана шайдың үстінде
Ұлпан танысқан әйелдерімен сырласа сөйлесіп кетті. Солтүстік қонақтары бұл елдің мойын домбырасына, күйлеріне көп таңданды. Домбырашы, күйші ел екен. Қолына домбыра тисе болды, кез келгені күй тарта жөнеледі. Солтүстікте күй тартатын адам үлуде біреу-ақ. Көпшілігі ән сазын тартады. Солтүстікте бір кездегі аспанды жаңғыртқысы келгендей айқай әндері осы кезде бәсеңдеп, әлденелерді ақырын айтылар жан сырындай жеткізетін жаңа әндерге ауысып бара жатқан. Кіші жүзде айқайлы әндер басым екен. Кіші жүз жиеншар келін Ұлпанның әкелген сыйлықтарына қарап, Сырым батыр қайтыс болғанына 75 жыл толғанда әдейі аза салып келген екен деп жорыды. Олай болса, тағы да бір рет Сырымның асын берейік. Бұл да бір рет келіп қалған дәстүр болсын. Сырым мен Исатай Махамбет бекеттерге жылында бір ас беріп тұрсақ көп болар деймісің. Сонымен Ұлпанның келісі Сырымға тағы бір рет ас берген тойға айналып кетті. Сырымның асындағы бас балуан, Сырымның асында бірінші болып келген ат, Сырымның асына әкелген Ұлпанның бәйгесі. Ас өтті, ойын күлкі, ән күйдің ызың әуенін жел айдап әкетті, тынды. Ұлпанның атағы ертегіге айналып кетті. Ақ көңіл ел Ұлпанға ырзалығын ұмытқысы келмей, кіші шалқарды бұдан былай Ұлпан көлі деп атайық деп сөз байлады. Әлде қай мінезімен, әлде қай ойларымен, әлде қандай үнімен, көзқарасымен, әйтеуір Ұлпан осы елдің жүрегінен жылы орын алып кетті. Елге қайтар алдында Ұлпан қайтып көрем бе, жоқ па, өзімнің көліме тағы бір түсіп қайтайыншы деп, көп әйелдермен барып шомылып қайтты. Ел әйелдерінің ойында бұл да орнығып қалды. Ұлпанмен қоштасарда нағашы жұрты, Ұлпан қарағым, мынау сенің көлің, Ұлпанның көлі, анда-санда келіп жүр десіп қалды. Ұлпан жылап қоштасып жүріп кетті. Осыдан 20 жыл кейін, 20 ғасырдың басында Орынбор-Ташкент темір жолы салынарын, дәл сол Ұлпан көлінің басына теміржол станциясы салынарын, оның аты Ұлпан боларын өзі әрине білген жоқ.